Африка Экорейс бәсекесінің үшінші кезеңінде Қазақстан командасы мәреге үшінші болып жетті. Берілген қашықтықты жерлестеріміз Қанат Шағыров пен Александр Мороз 4 сағат 18 минут және 59 секундта жүріп өткен. Юрий Сазонов пен Арслан Сахимов өнер көрсеткен екінші экипаж 7-ші көрсеткіш иесі атанды. Кезеңді Франция құрамасы жеңіп алды. Ралли қатысушыларын алда 8 кезең күтіп тұр. Африка Экорейс жарысы қаңтар айының 11-ші жұлдызында өз мәресіне жетеді.